Халықтың 98%-дан астамы елбасы ұсынған ұлт жоспарын қолдайды. Мұндай ақпаратты Демократия институты хабарлап отыр. Халық арасында сауалнама жүргізген ғылыми зерттеу қауымдастығының мәліметінше, тұрғындардың 98%-ы елбасының ұлықтау рәсіміндегі айтқан сөзімен жақсы таныс. 98% респондент реформаларды қолдаса, 97,5% тұрғын ұлт жоспарының ел өміріне оң әсер ететініне сенімді. Халықтың 97,7% елбасы идеясын уақыт талабына сай жасалған деп есептейді. Орта буын үлесін арттыру бастамасын тұрғындардың 98,2% қолдаса, 97,5% респондент ішкі нарықты дамыту дұрыс шешім деген. Сауалнамаға қатысушылардың 97%-ы сыбайлас жемқорлықпен күресті жақтайды. 98%-ы жаңа жұмыс орнын ашу керек десе, 98,3% тұрғын басты назарға ұлт бірлігін бекемдеуді қойған. 97% респондент әр қазақстандық ұлт жоспарына өз үлесін қосу қажет деп есептейді. Сондай-ақ Демократия институты сарапшылар арасында сұрау жүргізген. Нәтижесінде 98% эксперт сайлаудағы электорат белсенділігін халықтың бірлігі деп түйген. Тура осынша респондент мемлекет басшысының реформаларын жақтайды. 97% сарапшы ұлт жоспарын дамыған 30 елдің қатарына кіруге мүмкіндік деп бағаласа, осыншасы жоспарды уақыт талабына сай жасалған деп отыр. 98% респондент құрылған ұлттық комиссияны қолдайды. Реформаның мәні ұлтты жандандыру деп есептейтін сарапшылар пайызы 97 болған. Сондай-ақ 98% эксперт ұлт жоспарын қоғам тарапынан зор қолдауға ие болды есептейді.